сәлем оқушылар бүгін сіздермен механикалық қозғалыстарды сипаттайтын екі шамамен танысамыз олардың бірі жылдамдық ал екіншісі үдеу жылдамдық дегеніміз берілген уақыт ішіндегі орын ауыстырудың сол уақыт аралығына қатынасы немесе орын ауыстырудың уақытқа қатынасы деп айтуымызға да болады жылдамдықты біз в әріппен белгілейміз в тең s бөлінген бұл жылдамдықтың формуласы бұл жерде S дегеніміз орын ауыстыру t уақыт яғни орын ауыстырудың уақытқа қатынасы жылдамдықтың халықаралық біліктер жүйесіндегі өлшем бірлігі метр бөлінген секунд ал енді бір қалыпты үдемелі қозғалысына тоқталатын болсақ бір қалыпты үдемелі қозғалыс дегеніміз жылдамдығы кез келген тең уақыт аралығында бірдей шамаға өзгеретін болса бұл қозғалысты біз бір қалыпты үдемелі қозғалыс деп айтамыз мына суретте бізде үдемелі қозғалыс көрсетілген Бір қалыпты үдемелі қозғалысты сипаттайтын шама ол үдеу үдеу дегеніміз уақыт бірлігінде жылдамдықтың өзгеруін сипаттайтын векторлық шама яғни жылдамдықтың уақыт бойынша өзгерісін сипаттайды немесе жылдамдықтың уақытқа қатынасы деп айтуымызға болады үдеуді біз а әріппен белгілейміз а оның өлшем бірлігі метр бөлінген секунд квадрат